Выучи за минуту. Это шоу, где участники за 60 секунд должны выучить 4 строчки стихотворения. Поехали! Менің аты жөнім Тайжанова Айман. Менің жасым 24-те. Туып өскен қалам Оңтүстік Қазақстан облысы, Шымкент қаласы. Менің аты жөнім Аскербеков Анвар. Қазіргі уақытта Астана қаласында тұрып жатырмын. Мастер по ремонту. Жасым 26-да. Атым Жұлдыз, 33-темін. Мен жұмыс істеймін. Техник болып. Менің есім Бақытбек. Фамилиям, аты жөнім дейді ғой негізі. Қарамырзаев Серік ұлы. Қазір 30-дан кеттей. Үстінде ғана астым. Жайдарманшы, КВНщик. Қазақша КВНде қаншама жыл ойнадық. Сәлем достар, менің есімім Махаббат Есен, мен тілшімін, телерадио жүргізуші. Журналистика саласына 12 жасымда келдім. 6 жасқа дейін тек қана қазақша сөйледім, бірақ та бірінші сыныпқа барған кезінде ата мен әже айғай-шу шығарып орыс мектебіне берді. Өйткені сол кезде кішкене түсініксіз болды. Қазақша сөйлейтін балалардың болашағы болады ма, болмайды ма. Менің жасым 33-те, 2004 жылы 11-ші сыныпты бітірдім. Мектепті номер 65-ші гимназия мектебінде бітірдім. И мектеп бітіргеніне 2012 жылы бітірдім. 2016 жылы университет бітірдім. Ақмола облысы Атбасар ауданы Бастау ауылындағы орта мектеп. Мектепті мен 9 класстан кейін кетіп қалдым. Білім басыма сыймады, өте қатты оқыдым. Былайынша айтқанда 9 жасқа дейін негізі жақсы оқыдым. Өте жақсы оқыдым. Сол кездегі қыздар сияқты әрине жақсы оқыдым мен. Сүйікті пәндерінен бірі ол әдебиет, ол тілдер, география пәні, сурет пәні. Өйткені кішкентай кезімде мен сурет мектебінде оқыдым. Физра, шучу, биология пәні. Өзім медицина саласында жұмыс жасағаннан кейін мен кішкентайымнан биология пәнін жақсы көрем. Ұнайтын ән, пән, дене шынықтыру. Жоқ, әдебиет пәні. География, биология. Ең сүйікті пәнім Қазақстан тарих. Мен тарих өте жақсы көрем. Зерттегенді, сұрағанды, білгенді негізі ерекше ұнайды. Ұнамайтын ол геометрия болды. Білмеймін, қиындау болды маған. Сондықтан маған қызығушылық болған жоқ сол геометрияға. Физкультура. Өйткені мен мысалы баскетболшы емеспін, әртүрлі козел-мазелдардан секіре алмайтын қыз боламын. Сондықтан ұнаған жоқ. Ең төмен бағаларым сол спорттан болды. Алгебра, геометрия. Вообще сандармен не дружу. Ең жақсы көрмейтін пән ол химия. Химия. Маған енді жаңағыда H2O, су, неше түрлі химиялық элементтерді, Менделеевтің таблицасы анау-мынау деп айтып жатады ғой. Шынымен уран, Нептун деген сияқты. Мен Нептун деген айтпақшы емес пе? Нептун деген андай ғарыштың әлемі ғой, негізі астрономия ғой. Қазақ әдебиетінен енді өкінішке орай орыс мектебінде тек қана бір аптасына бір ретте ғана берілетін сабақ болды. Бірақ та әрине қазақ тілінің де әдебиетінде өте жақсы көрдім. Мұғалімдеріміз де мықты болды, шынайы патриоттар. Өйткені біздің көзімізге қарап, сен қазақсың ғой деп жылатып үйретті. Білем, енді Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин, Мағжан Жұмабаев. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойна босқа күлуге, 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, өтірік, өсек, мақтаншақ. Әдебиеттің ішінде әсіресе ең мықтысы ол поэзия жанры ғой, өлең деген нәрсе. Өлең құдірет қой, біз қазақ халқы ақынды сол үшін ерекше құрметтегенбіз. Бірақ жалғыз Мұқағалиға әкеп тіреп қоюға болмайды да, ол жерде
мысалы абай атамыздың өзінің қаншама өлеңдері мысалға жастарға ой салады. Әсемпаз болма, әрнеге өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге тетігін таптап арқалан дейді. Соның мысалға осы 4 қатар өлеңнің өзінің ішінде жаңағыдай сол әрбір адам өмірге мақсатпен келіп, сол мақсатына жетуге тиісті деген ой түпкірді. Ол әдебиеттің ерекшелігі несі өте керемет. Жаман сөйлейсіз ба, жақсы сөйлейсіз ба? Тіл ол живой организм, орысша айтқанда. Тірі жан, иә, шынымен де. Оны ертең сөйлеймін деп бір басқа орынға қалдырып болмайды. Так, Ахмет Байтурсынов «Қазақ қалпы». Ну, актуальные строчки по сей день о раздробленности нашего народа. Қаз едік қатар ұшып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып, салқындаған. Қаз едік қатар ұшып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып, салқындаған дейді. Бір өлке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізде шарпылмаған. Қаз едік қатар ұшып, қаз едік. Қаз едік қатар ұшып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып, салқындаған. Қаз едік қатар болып қаңқылдаған, қатар ұшып, қаз едік. Все? Время. Деген күшті әңгіме, бір өлке. Аха. Қаз едік қатар етіп қарқылдаған, сахара көлге де шарқылдаған. Жоқ. Қазақ едік қатар ұшып саңқылдаған, сахара көлге қонып салқындаған. Өртке Қаз едік қатар ұшып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып, салқындаған, бір өртеніп. Қаз едік қатар ұшып қаңқылдаған, сахара көлге қонған салқындаған. Қаз едік қатар ұшып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып, саңқылдаған. Бір өртке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізде шарпылмаған. Easy. Мен сондаймын деп өзінше қалсаң да. Жоқ, я не запомню. Честно, даже 4 шумақ маған қазір қиын болып отыр. Өйткені бүгін ұйықтаған жоқпын үш күн. Қаз едік қатар ұшқан, қаңқылдаған, сахара көлге қонып салқындаған. Бір өртке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізден шарпылмаған. Қаз едік қатар ұшып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып, салқындаған, бір өртке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізде шарпылмаған. Қаз едік қатар ұшып қаңқылдаған, сахара көлге қонып салқындаған, бір өртке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізге шарпылмаған. Бір өртке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізге шарпылмаған. Бір минуттың ішінде қиын болған жоқ. Бұл бізде мындайда мысалға жалпы өлең жаттау аса қиын емес қой. Негізі оған кішкене уақыт бөлсең болды. Думаешь, бір минут быстро надо все выучить деп и не запоминаешь. Басы екі жолы оңай болды, ал қалған екі жолы қиын еткені сөздері ауырлау. Өте қиын болды. Кейбір сөздері түсінген жоқпын. Әрине ұнады. Менің ойымша ол өте қызық шара да, эксперимент те мен үшін болды. Өкінішке орай тақпақтарды білмейді екенмін. Назар аудару керек. Конечно, ол негізі сіздердің жасап жатқан программаларыңыз өте күшті, потому что бізде қазір көбісі біріншіден орыс тілінде. Қазақ тілі керек, міндетті түрде.
Қазіргі біздегі осы қазақ тілін дамытудағы, біздің қазақ әдебиетін дамытуда осындай бір кішкене бір молодежный, жастар жағынан көзқарас керек сияқты. Біздің тіліміз, дана тіліміз, бай халықтың бай тілі, оны құрметтеп, насихаттау керек. Сондықтан сөйлеу керек, әдебиет тілімен сөйлеу керек. Көргендеріңізге рахмет. Мен сіздерге айтарым, қазақ тілін оқыңыздар, тілдеріңізді жаттықтырыңыздар. Құрметті достар, барлығымыз қазақша білейік, қазақша сөйлейік. Қазақ тілін дамыту ол әр адамның өзінен басталады деп ойлаймын. Сондықтан ең бірінші өзің қазақша сөйлесең, жан-жағындағылардың барлығы қазақша сөйлейді. Егер де тіліміз өшпесе, мәдени мұрамыз өшпесе, халқымыз да өшпейді. Сіздерге осындай әдебиет туралы қызықты мәліметтер, қызықты ақпараттар керек болатын болса, осы парақшаға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, көріңіздер, және де достарыңызбен міндетті түрде бөлісіңіздер.